Өңірде жыл басынан бері ірі көлемдегі және ауыр жүктерді тасымалдау тәртібін бұзған адамдарға қатысты 38 әкімшілік іс қозғалған. Салынған айыппұлдың көлемі 4 миллион 200 мың теңгені құрап отыр. Бүгін бұл соманың 80% өндіріліп алыныпты. Облыста көлік заңнамасының орындалуы жайында тілшіміз әңгімелейді. Елімізде әрі көлемді және ауыр салмақты автокөлік құралдарының жолдарда жүріп тұруын реттейтін арнайы заң бар. Оның орындалуын өңірде облыстық көліктік бақылау инспекциясы қадағалайды. Талаптарды көбінесе заңды тұлғалар бұзады, дейді жергілікті мамандар. Данный контроль производится с использованием көліктердің салмағын анықтауда қажетті техникалық құралдармен жабдықталған. Соның ішінде қысқа уақыттың ішінде нәтижені дәл көрсететін таразысы бар 2 жылжымалы бекет пайдаланылады. Көрсеткіштері белгілі бір параметрден асатын автокөлік құралдары арнайы рұқсат қағазымен жүрулері керек. Ал рұқсат құжатын аларда тұлғалар мемлекетке алым төлейді. Мәселен, бұл өңірде ірі көлемді және ауыр салмақты автокөлік құралдарына жалпы сомасы 27,5 миллион теңгені құрайтын 388 рұқсат қағазы беріліп, 440 мың теңге алым өндіріліп алынған. Ал былтыр 1500-ге жуық рұқсат құжаты рәсімделген. Ақшалай есептегенде бұл 114,6 миллион теңге. Өткен жылы өңірде ірі көлемдегі және ауыр жүктерді тасымалдау ережелерінің бұзылуы бойынша 56 әкімшілік іс қозғалған екен. Ал биыл жыл басынан бері 38 әкімшілік іс қозғалып, барлығы 4 миллион 200 мың теңге айыппұл салынған. Бүгінде бұл соманың 80% өндіріліп алыныпты. Отандық жүк тасымалдаушылар айыппұлды 30 күннің ішінде төлеуге тиісті. Өтпеген жағдайда өндіріп алу жұмыстарына сот орындаушылары кірістіріледі. Кодексі Республики Казахстан Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексіне сәйкес ірі көлемді және ауыр салмақты жүктерді тасымалдау тәртібін бұзған жеке тұлғалар мен кәсіпкерлік субъектілеріне 30-дан 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Олқылық орын алса, айыппұлды жұрты жөнелткен тарапта төлейді. Оларға 100 айлық есептік көрсеткішке дейін көлемдегі әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Ағымдағы жылы салмағы талапқа сай келмейтін көлікті жіберген екі тұлғаға 300 мың теңгеге жақын айыппұл салыныпты. Данаш Хамзина, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна.